біз енді қазір мына Қызылордадан бері қарап шыққаннан осылай қарап шығатын болсақ қуана шығамыз. Әрине, біз енді мына бүкіл елдің, Қазақстан Республикасының қала берді осы өзіміздің сыр елінің барлық жерінің дамығанына, өскеніне тілектеспіз. Бірақ соның ішінде арасында бұрып та тұратын жеріміз бар, осы бұрып жататын жеріміздің бірі осы Жаңақорған ауданы. Мына бүгінгі күні енді ауданда ірілі уақты елді мекендер болды. Соның ішінде екпінді елді мекені кезінде үлкен ірі шаруашылықтың бөлімшесі болып, қосылмай, қазір соның бүгінгі күні мінекей екпінді ауылының аты шығып, осындай үлкен бір мына орынның, әсіресе мына қасиетті біздің дінімізге, исламға қызмет жасайтын орынның ашылып жатқанына соған қуанып, құлшынып, сіздерді мына құттықтауға рұқсат етіңіздер. Енді мешіттің еліміздің тәрбиесіне деген, халқымыздың тәрбиесіне деген орны жөнінде жаңайында айтылып жатыр. Оған енді көп қайталағым жоқ. Біз енді осы елден шыққан жаңа баяндамада айтылып жатыр. Түлкібай, Сәрсенбай ағаларымыздың соңын ала сол сарқытын іштік. Осы жерден шыққан ағаларымыздың анау алды ар жағын былай қойғанда жаңа Шорабеков ағаларымыз осы сыр елінің Қызылорда облысының ел болуына, дамуына, өсуіне, өркендеуіне үлес қосқан бір уақыттағы, бір кезеңдегі мына облыстың белгілі ағаларымыз кешегі дүниеден өткен Исекең Әбдікәрімов, Қонысбек Қазантайып, Жүнісбаев кеше ғана дүниеден озды. Осы сияқты ағаларымыздың көшбасын бастады Мәкең кезінде. Сол Мәкең менен анау тіпті мен Жаңақорған ауданына келместен бұрын ағалы інілі болдық. Сыйластық кешегі осы өмірден өткен уақытысына дейін. Мынау қазірде осы ауылдан шыққан азаматтар, мынау жандар інілеріміз, Байекенов болат інілеріміз, қадірлес сыйлас інілеріміз осы республиканың белгілі азаматтары. Ал енді оның бір жағында мына мешіттің салынуына үлес қосқандығы жандар ініміздің, мынау Сәдібек ініміздің ол бір төбе. Сондықтан мен мына осы келген қонақтар, жаңа біраз ағаларымыз бар, осында замандастарымыз бар, ат аталды. Барлық қонақтардың атынан, осы елдің атынан, азаматтардың атынан мына үлес қосқан, мешітті тұрғызуға қызмет жасаған азаматтарға үлкен рахмет айтқым келеді, ризашылығымызды білдіргім келеді. Ал енді мұндай жұмыстарды ұйымдастыру деген өзі бір үлкен мәселе. Азды көпті басымызда да болып жүреді. Осы жерде мен мына ол жекеңнің еңбегін атап өткім келеді. Осы жарқылағы жастыққа тимей, осы ауылда мешіт салынып жатыр еді, біз енді көбірек бірге жүреміз, бірге тұрамыз. Осы жаққа барлы уақытта елеңдеумен болады, алаңдаумен болады. Оның бір жағында жалғыз енді осы мешіт емес қой, ұйымдастыру жұмыстарының өзі көлемі кең. Ол үшін үлкен азаматкершілік керек, адамгершілік болу керек. Кеше жақында Жалағаш ауданы аудан орталығындағы үлкен мектептің атын Шекер Ермағанбетованың атымен берді. Атына беріп, соны үлкен шара етіп өткізді облыста. Жалағаш ауданында да енді ағайындар ойлап қалмаңыздар, осы мына атам баласы осы маңда ғана екен деп, сол Жалағаш ауданында да Шекер Ермағанбетова қазір 100-ден асқан кісі, кезінде жоғарғы кеңестің төрағасының орынбасары болды көп жыл. Біз де ол кісінің осы жаста болсақ, студент кезімізде қолынан дүздам таттық. Жолдасы осы сол бір аталас елден
ол елде мына Тұрабаев Сермағанбет деген ағамыз өтті. Мына сол жұмысты ұйымдастыруда да әрине аудан ұйымдастырып жатыр, ел халық болып құрметтеп жатыр, қадірлеп жатыр, орталықтағы үлкен мектептің атын беріп жатыр. Бірақ соған мына ағайындар атынан да ол жекең осындағы көп азаматтарды ұйымдастырып Қызылорданың көлеміндегі қызмет жасады. Ағайындардың да бар екендігін білдірді қазақшалап айтқанда. Енді атасын айтқан мен алыс болмайды деген ғой. Сонда да болса осындай орын алды ол жекеңнің қызметі. Сол Шекер Ермағанбетованың атын атауда мерекесін өткізуде, 100 жылдық мерекесін өткізуде үлкен қызмет жасады. Міне бұл жөнінде де жаңа сол айтып атқаным сол үлкен қызмет жасап осы елге, халыққа деген, туған жерге деген, кіндік қаны тамған жерге деген үлкен қызбалық жасап, қызмет жасап жатыр. Сондықтан ол жекеңе де мен осында біздің енді сыйлас інілеріміз бар. Осы елден шығып мына каналдың бергі бетінде туғаны бар, арғы бетінде туғаны бар, облыстың белгілі азаматтары бар, республикаға белгілі болып қызмет жасап жүрген облыста. Жаңа қайталап айтамын, енді мынау Сәдібек, оның ішінде облыстың белгілі азаматтары, мынау серік ініміз келді жаңа, әмір ініміз бар Жылқайдаров, сайлау деген ініміз бар, осындай көптеген азаматтар бар. Осы азаматтардың барлығы бізді осы қадірлеп, ағалап, елге азаматтық жасап, қызмет жасап жүрген азаматтар. Мына барлығы да осы тілектестікпенен, қуанышпенен келіп жатыр ғой деймін. Сондықтан айналайындар, барлық уақытта осындай қызықшылықта болыңыздар. Мына елге мешіт қызмет жасасын, елдің бірлігіне қызмет жасасын, дінімізге, ділімізге қызмет жасайды ғой деймін. Сондықтан мынау халыққа қызмет жасасын. Өсіңіздер, өркендеріңіздер, мешіттеріңіз қайырлы құтты болсын.